орта ғасырлық шығыс базары шеберлер көшесі көшпөнділер ауылы хан ордасы көшпөнділер асханасы және сарбаздар ауылы наурыз мерекесіне орай қожа ахмет Есауы кесенесінің жанынан этно-ауыл бой көтірді. мұнда орта ғасырдан бастап көшпөнділер дәуірі қазақ хандығы мен кешегі 19 тоғызыншы ғасырға дейінгі қазақ халқының өмір сүру салты мен тұрмыстыршылығы толық көрініс тапқан шеберлер ауылында темірден түйін, -түйін ұсталар ағаштан жасап тері илеп кілем тоқитын ісмерлер отырады ал көшпенділер асханасында ұмыт болған асауқат қат түрлері қайта жаңғыртылып халыққа ұсынылады квартал средневековый мұнда көшпенділер тұтынған тағам түрлерімен танысуға болады олар қандай асышты, қалай тамақтанды Бүгінгі дейін ұмыт болған сексеннен аса асауқат ауқат түрі көрсетіледі бір сөзбен айтқанда көшпенділер асханасының құпиясымен бөлісеміз сондықтан барлық қазақстандықтарды наурыз мерекесін түркістанда қарсы алуға шақырамыз бірегей жоба наурыз тойына келген қонақтар мен шетелдік саяхатшылар үшін тарихы терең қазақ мәдениетімен толығырақ танысуға мүмкіндік береді жыл сайын осы жерде этно келген бірақ біз жаңа жалғыз киіз үй емес осыны форматын өзгертейік деген ой келген болатын жалғыз этноауыл емес бұның ішінде арнайы актерлар болады олар біздің тарихымызды айтып кететін болады өзіміздің мәдениетімізді айтып кететін болады бұл жерде он төртінші ғасырда бар он бесте бар он тоғызда бар барлығы бар мақсатымыз келген қонақтарымызға тұрғындарымызға сол кездегі уақытты көрсету арқылы туристерді тарту меймандар наурыз күндері көне ғасыр кейпіндегі саз балшықтан тұрғызылған үйлерді аралап ағаштан құрастырылған қоршаулар мен мұнараларды өз көздерімен тамашалай алады құрылыс нысандары тарихи талаптары бойынша жүргізіліп жатыр өткен жылдықтан сыр шертетін қазақ ауылы 15 бесінші наурызда ашылады деп жоспарланған